Assalamualaikum құрметар. Қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Біз саяхатымызды жалғастырамыз. Түркияның Балкесир қаласының жанындағы Ақшай орталығында, Ақшай қаласындамыз. Соның теңіз жағалауына келдік. Бұл теңіздің атауы Эгей теңізі деп аталады. Эгей теңізі деп аталады. Эгей теңізінің ар жағындағы Лескос аралы, яғни Греция жағалауы, Грецияның шекараласады. Неткен тамаша, неткен көрініс. Қараңыздар. Тарихи теңіздер. Кинолар бар, өте гректермен соғысқан кезінде осы Эгей теңізінде өте көп құндылықтарға ие болған. Ана жақты байқасаңыздар, мешіт тұр, өте керемет келіскен, өте әдемі, погодасы да өте керемет. Дондырма депті, морозилар бар екен ана жерде. Эгей теңізі өте керемет. Грециядан. Грецияға жақын жер. Ауа райын айтсаңыз, не деген таза, не деген керемет. Шаршағаныңды алатын теңіздің бойында өте керемет. Бұл негізінде Ақшай деген жер Балкесирдің батысындағы Адремит ауданы болып есептелінеді. Адремит ауданындағы осы кішігірім муниципалитет жер деп аталады. Мынау Эгей теңізі солтүстік шығыс жағалауында Адремит шығанағындағы Грекиядағы Леспос аралына қарама-қарсы орналасқан. Осыдан прямой жүретін болсаңыз, осындай. Осы Адремит батысына қарай 10 км жерде орналасқан тас жолында біз осы жолмен келдік. Ол Алтын Өлік деп аталады. Ұзын жағажаймен таза теңіздің арқасында, бұл жергілікті туристер арқасында өте танымал демалатын орындары бар, парктері бар, өте үлкен. Қысқадан нұсқа айтатын болсақ, көрсеңіздер болады, өте керемет жер. Ауа райы өте ыстық болып тұрады, білмеймін, келуімізге байланысты сынақ болма. Қара бұлт бірден бір Еуропадағы, Англиядағы погодаларға ұқсайды. Күн ыстық тұрады, бірден суып кетеді, бірден жаңбыр болып кетеді, түсінбейсіз. Осындай. Мына кеп атқанда таулардың ортасымен келдік, айтқандай сіздерге. Мына таулардың ортасымен бұл қалаға кіріп келдік. Бұлттардың арасында қазір видеода жақсы көрінбей жатқан шығар, алайда өте керемет жерлер. Теңіздің мұнау ұрылып атқан дауыстарын қарасаңыздар. Не деген адамға рахат сезім ұялтатын бір өте жақсы көрініс. Ғалымдар айтады, егерде шаршап жүрген болсаңыздар, осылай теңіздің бойына келсеңіз, неткен керемет демалыс орын шаршауыңызды алып өтеді. Әдемі, біздегі Қазақстандағы Каспийдің жағалауында Ақтау қаласының шетіне ұқсағанымен бұл өте үлкен. Жан-жағында кемелерге сұрап осы жерлер жағалауында кемелер келеді. Кемелер дегеннен кейін осы тоқтап, мынау кемелер соған байланысты табиғаты өте керемет. Мысалы Қазақстанда да бар, біз Қазақстанның қазір теңізін мақтанамыз. Бұл жерде бір ерекшелігі, мына жерде телефонды байланысты жақсы көрмей жатқан шығар, алайда
адамдардың демалыс орындары өте әдемі. Байқасаңыздар. Осы таулардың ортасымен жүріп келіп кесіп өттік. Сезімді айтамайын, таза ауаның тазалығы, кереметтілігі. Машалла. Söylеуге сөз байлығым жетпей жатыр. Өте керемет. Қаншалықты рас енді білмедім, бізге адамдардың айтуы бойынша ақылға бар, негіз күшті бар деп қояды. Ондай нәрсені көрген жоқпыз дегенмен басқа да интернеттен қарау барысында өте адамдардың шомылып жатқанын көруге болады. Енді жаман нәрседен Құдай сақтасын, енді бізге сақ болыңдар деп өзімізге солай айтты енді. Balık ұстап жатыр. Саламалейкум abi. Usta bu balık adı ne abi? Güzeldir. Güzel balık. Жылы 15 aprelde Ege Dengizi'nde şovumuz жатыр. Maşallah, maşallah. Tarihi set. Güzel, güzel. Sporcu mu? Yok abi. Allah Allah. Su soğuktur. Valla bayağı soğuk abi su. Maşallah, ne diyeyim bu ya? Eve geldim, ben de çoğunluk gideyim bak. Maşallah. Ege Dengizi'nde çoğunluk жатыр. Және де Ege Dengizi туралы Гомердің қызын алып келіп, осы тасын жағалауына қойып, теңізге қарап отыр дейді. Сол кезде Гомердің қызы Егеге қарап, сәлеметсің бе досым, қалың қалай деп амандасқан кезде теңіз қуанып, толқын болып тастарға ұрылып, солай болды дейді. Соның негізінде Гомер түні бойы қайтып бара жатқан кезінде, осы кешке дейін қызын алып қайтқан кезде теңіздің көңіл күйі болмай, ренжіген сияқты болды дейді. Қыздың да көңіл күйі болмады дейді. Қыз да таңға дейін
Gomeli tаңға дейін ұйықтамады, теңіз ешқашан да ұйықтамайды дейді. Теңіз ешқашан ұйықтамайды. Соның негізінде Гомер таңға дейін Илиада дастан, яғни Ахиллес пен Илиада дастан Одиссейді жазып бітті деген сөздерді кездеседі. Қаншалықты рас, оны анығын Аллах білуші. Бір қосымша информация. Құстарды қараңыздар, өте керемет. Адамдардан қорықпайды, алайда біздің елімізде болатын болса, бұны өзі қазақ бауырларымыз сойып рахатын көріп, солай жасағанда болатын еді. Олар қайда тұрады. Абдығаппар Смағұловтың уағыз ескеннен кейін Қазақстанда өмір қамады олар азая бастады. Мына түрік шал айтып жатыр, біз түрік адамдар Қазақстан, Қырғызстан, Әзербайжан, Тәжікстан, Өзбекстан барлық Түркия бірігіп күшті ел болмасақ, Қытай жақта ұйғырлар елдеріне зиян жеткізуде деп айтып жатыр. Күш бірлікте дейді. Әрине бізде бармақ бірікпей, ине ілінбейді. Сондықтан да күш бірлікте болғаны өте керемет болатын еді. Бізде осы негізінде ұсынамыз, иншалла. Бірлікте болғанымыз өте керемет. Қазақстанға сәлем söyleyiniz. Aleykümselam. Metin abi, Türkiye'de nerelisiniz? Eskişehir şehrinden inşallah Eskişehir falan. Ali. Kazakistan. Türkistan şehri. Türkistan şehri. Hanımız nereli? Hanım da Kastamonu. Maşallah. Adı ne? Şakir. Maşallah. Güzel. Sağ ol. Benim adım Ali. Ali. Kazakistanlıyım. Kazakistan'a selam söyleriz inşallah. Üniversitede öğrenci, doktora yapıyor. Ali kardeşimiz. Kazakistan kardeşimiz. Maşallah. Metin abi de bizlerge Kazakistan'a selam söyleyip жатыр inşallah. Teşekkür ederiz. Çok memnun oldum. Aşkımıza memnun oldum. Allah razı olsun inşallah. Hazır бүкіл елімізге сәлем жолдауда. İnşallah Türkiye'den de dost жаран болғанымыз уже Eskişehir қаласынан. Айтқандай мен Сауд Арабистанда болған кезімде Медина қаласында Түркияның муфтисі бар. Яғни сонымен танысқанмын, нөмірі бар. Ескі шаһардан Берак аты Берак. Соның жерлесі екен иншалла.